қазіргі біздегі қоғамдағы бүліншілікке, осы адасуға себеп болып жатқан кімдер? Елдің ішінде бүлік сап жүргендер. Бұлар айтады, бұл имамдар, ұстаздар, бұлар білімсіз, бұлардың беріп жатқан білімі дұрыс емес дейді. Ол қателеседі олар. Керісінше, осы мешіттегі болсын, медреседегі болсын, университеттегі болсын, білімді, білімді ұстаздар, білікті, білікті мамандар келді. Қазір сабақ беріп жатыр. Ал енді осы бір күмәнді сөзге, құйтыртқы бір әңгімеге еріп, ары қарай білімсіздікті сол бір біреудің айтқан әңгімесіне еріп шауып кету, міне ол надандық. Өзін өзін орға апарып салу, немесе шыңнан құлату деп түсіндірсе болады. Алла тағала Құранда айтады, ақылға салмайсыңдар ма? Жан жақтарыңа қарамайсыңдар ма? Ойланбайсыңдар ма? Дейді. Құдай тағала бізге ақыл берді, ой берді. Сондықтан бір мәселеде адам күмәнданды ма, бір мәселені білмей жатыр ма, Алла тағала Құранда айтады, білетіндер мен білмейтіндер тең ба дейді. Яғни ізденіңдер дейді. Я, қараңдар дейді. Сондықтан іздену керек, қарау керек. Я, бұл біздің басымыздағы міндет. Ілім алу міндет. Ол тек қана шариғи білім алу міндет емес, дүниеуи де білім алу міндет. Әр адам өзінің саласында, өзінің орнында жұмысын жасаса, адал қызметін атқарса, онда еліміз ел болады. Тереземіз басқа елдермен теңеседі. Оған ешқандай күмәнім жоқ. Бізде әдемі сөз бар, ғалымдар айтады. Ертең өлетіндей құлшылық жаса дейді. Мәңгі өлмейтіндей тіршілік жаса дейді. Құлшылық пен тіршілігімізді тең алып жүруіміз керек. Құстың екі қанаты бар сияқты.